Юлия тұла бойы ізгілік пен мейірімге толы қыз. Оның осынау қасиеті 14 жасынан бастап волонтерлікпен айналысуға жетеледі. Оқуда үздік, қоғамдық жұмыстардың бел ортасында жүретін Юлия Минец 2019 жылы Зерен республикалық лагерінде және Нұрсұлтан қаласында өткен республикалық форумда биік мінберден баяндама жасап, өзінің жоспарларымен бөлісті. Я впервые пришла в молодежный ресурсный центр нашего района. Жан жағымдағы адамдарға жақсылық жасауды мектепке бармай тұрып атанамнан үйрендім. Олардың өм бойында қай кезде болмасын, ізгілік қасиеттер тұнып тұрады. Волонтерлікті 14 жасымнан бастадым. Бұл ерікті іс. Оған ешқандай қаржы төленбейді. Адамдарға жақсылық жасау арқылы өзімді жақсы сезінем. 5 бағытта жұмыс істеп жүрмін. Биылғы жылы көптеген шараларға қатысу жоспарда бар. Еліктей ғана ерікті Юлия Минецтің арманы асқақ. Ол мектепті алтын белгімен бітіріп, журналистика факультетіне түссем дейді. Юлия у нас обучается в нашей школе с первого класса. Юлия Минец біздің мектепте бастауыш сыныптан бастап оқиды. Өте тәртіпті, тәрбиелі, белсенді оқушы. Қоғамдық жұмыстардың бел ортасында жүреді. Жеңіл атлетика, стол теннисімен айналысып, аудан намысында лайықты қорғауда. Ол мектеп өмірі жайлы аудандық газетке мақалалар жазып тұрады. Біз Юлияны мақтан тұтып оқушыларға үлгі өнеге етеміз. Жылдың үздік еріктісі Юлия Минец мектеп мақтанышы ғана емес, Атбасар ауданының алғыс арқалаған жас аруы. Қалымбек Мұхамеджанов, Сарыбек Құлатайұлы, Алмас Садуақас, арнайы көкші ақпарат үшін Атбасар ауданынан.